Нұрсұлтан Назарбаев Жапония императоры Акихитомен кездесті. Тараптар Қазақстан мен Жапонияның ынтымақтастығы, алдағы даму перспективаларын талқылады. Елбасы қос елдің халықаралық қауіпсіздікті сақтау мен ядролық қаруды таратпау жөнінде ұстанымы бір екенін жеткізді. Қазақстан көшбасшысы бұл ретте өңірлердің тұрақтылығы мен өркендеуі жолында Жапония тарапынан атқарылған іс шаш етектен екенін тілге тиек етіп, күн тәртібіндегі өзекті мәселелерді қаузады.